Қазақстанда 1 миллион 400 мыңнан астам кәсіпкер қызмет етеді. Қазақстан 2050 стратегиясына сәйкес ұлттық экономиканың алға жетелеуші күші кәсіпкерлікті жан-жақты қолдау мемлекеттің ұзақ мерзімді мақсаттарының бірі болып табылады. 2050 жылға дейін кіші және орта бизнестің экономикадағы үлесі 50%-ға дейін көтерілуі қажет. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес бизнеске арналған үкімет порталы дайындалуда. Порталда кәсіпкерлер өздеріне қажет мемлекеттік қызметтер мен қолдау шараларын цифрлы түрде алады. Digital Atomekin цифрлық экожүйесі барлық кәсіпкерлерге қолайлы жағдай жасауға бағытталған, клиентке бағдарланған қызмет көрсету мен ашықтық, қолжетімділік негіздерінде құралады. Біздің басты мақсат барлық кәсіпкерлермен тығыз қарым-қатынас орнату. Для самозанятого и безработного населения на портале Digital Atomekin будет предусмотрена возможность пройти обучение по программе «Бастау бизнес», получить навыки предпринимателя и поддержку консультантов. Предприниматель через компьютер или смартфон сможет несколько кликов зарегистрировать ИП или ТОО, выбрать режим налогообложения, вид деятельности, составить рабочие документы без помощи юриста и открыть счет в банке. Для дальнейшей поддержки начинающих предпринимателей, прошедших обучение по программе «Бастау бизнес», на портале будет реализована возможность получения доступных микрокредитов. На портале Digital Atomekin также можно отслеживать свои налоговые обязательства, заполнять и сдавать налоговые отчеты. Система сама будет напоминать о предстоящих платежах. Чтобы облегчить доступ предпринимателей к мерам государственной поддержки, на портале Digital Atomekin будет предоставлена возможность подать заявку на получение мер государственной поддержки по принципу «одного окна» за счет интеграции с операторами мер государственной поддержки. Всего в несколько кликов можно подать обращение в Национальную палату предпринимателей Atomekin. Достаточно ответить.